Ата-анаң ұрысты ма? Әжеңе қоңырау шал, бәрін орнына қоят дегендей әзілдерімізді бастайық. Әке, динозаврлар тәтті ме? Мен қайдан білейін? Бар, әжеңнен сұрап көрші, білу керек. Егер өзің кінәлі бола тұра, бәріне еркекті кінәлай алмасаң, онда сен әлі нағыз әйел емессің. Адаммен дос болу үшін міндетті түрде ит болудың қажеті жоқ. Мұғалім: айтшы балам, ең батыр халық кім? Оқушы: қазақтар. Неге? Өйткені біздің халық кредит алып та күле алады. Екі подкаблучник жігіт кездесіп қалады. Біреу мақтанып: кеше әйеліме бірінші рет жоқ деп айттым. Екіншісі таңданып: ойбай, қалай айттың соны? Елестетші, келет те былай дейді: бар, қоқысты шығарып кел. Ал мен болсам тұрып алып: жоқ, әлі кір жуып болған жоқпын дедім. Профессор аудиторияда студенттерге қарап тұрып айтады: егер араларыңда бір ақымақ бар болса, орнынан тұрсын. Бірнеше секунд үнсіздік орнап, кенет арт жақтан бір жігіт орнынан тұрады. Профессор таңданып сұрайды: демек, сен өзіңді ақымақпын деп ойлайсың ба? Жігіт: жоқ, өзімді ақымақ деп тұрған жоқ, тек сіз жалғыз тұрғаныңызға жаным ашып кетті. Бір күні бір ер адам бал аштырмақ болып көріпкел кемпірге келеді. Кемпір хрусталь шарға үңіліп бал аша бастайды. Мына шар маған айтып тұр, сіз екі баланың әкесісіз. Сонда анау кісі: екі емес, үшеу ғой. Кемпір жымиып: үшеу деп сіз ойлайсыз, ал мен көріп келмін, екі балаңыз нақты. Ер адам мейрамханада даяшыны шақырып: әй, бауырым, батырлық үшін 100 грамм арақ әкеле қойшы дейді. Ішіп алып: аз екен, тағы әкел дейді. Тағы шетте: мүлде жетпей жатыр, тағы құй. Үшінші рюмкадан кейін даяшы сұрайды: аға, батырлық не үшін керек сонша? Не үшін? Менде ақша жоқ. Айна алдында бір қария тұр. Аяқтары жіңішке, сирақтары қисық, үсті басы түк-түк, іші шөгіңкі, қолдары арық, көзі шүңірейген, мұрны имек, өзі тап-тақыр бір тал шаш жоқ. Айнаға қарап біраз тұрады. Ал артында төсекте жатқан жас сұлу келіншегі. Ана кісі артына бұрылып әйеліне қарап қойып: мә, ақша дегенді осынша сүйге бола ма өзі? Бір қазақ жігіт атымен далада шауып келе жатады. Бір сайға жетіп: мен қазақ жігітімін, мен секірем, дейді де атымен секіріп өтеді. Одан әрі тағы бір терең сай шығады. Мен нағыз қазақ жігітімін, мынаны да алам, деп тағы секіріп өтеді. Сөйтіп келе жатса, алда зәулім бір терең жар. Тағы айқайлайды: мен қазақ жігітімін, мен мұны да секірем. Сонда ат тоқтап, бұрылып: әй, қазақ жігіті болсаң, өзің секір. Көріп келсіған әйел бір еркекке қарап бал ашып отыр. Ай, алтыным, сенің болашағыңда әп-әдемі зәулім сарай көріп тұрмын. Ауласында бассейн, ішінде керемет сары қыз жүзіп жүр. Сарайдың алдында қымбат Мерседес тұр. Сен де сондасың. Еркек қуанып кетіп: Мерседестің рөлінде отырамын ба? Сыған әйел жымиып: жоқ, жоқ, сен есіктің сырт жағындасың, қоршаудың тесігінен сығалап тұрсың. Күйеуі әйеліне айтады: қымбаттым, бүгін кешке бір досымды қонаққа шақырып қойдым. Әйелі ашуланып: шақырып қойдың ба? Мынаған қараңдар, бала жөтеліп жүр, менде кір жиналып қалды, үйде тамақ жоқ, үйдің іші быт-шыт, ал мырза қонақ шақырыпты. Күйеу сабырмен жауап береді: сол досым менің ең жақын досым, оны құтқарғым келіп тұр. Әйел таңданып: құтқарғың келіп тұр?
Неден сонша? Күйеу: соңғы кезде үйленемін деп жүр екен. Арыстан орманда заң шығартты. Бүгіннен бастап ешқандай аң орманға дәрет сындырмайды. Бірақ қоянға келіп қапты. Төзді болмады. Бір бұтаның түбіне отыра салып шаруасын бітіріп тастайды. Дәл сол сәтте арыстан келе жатыр екен. Қоян сасып қалып, боқты қолына ұстап алып, үнсіз отыра қалады. Арыстан келіп: «Әй, қоян, ана қолындағы не?» Қоян саспай: «Құс». Арыстан: «Қане, көрсетші». Қоян алақанын ашып: «Әй, ұшып кетті». Бірақ тастап кеткен қараш, нағыз құстың ісі.